Қайырлы күн, достар! Бүгін мен мына Трендиолдан алған заказдарымды көрсеткім келіп тұр. Распаковка жасаймын. Міне, осындай сағат алдым, қабырға ілетін. Качествосы жақсы, ағаштан жасалған сияқты, өте қатты, сынбайды. Коробкамен осылай маған жіберді. 2 сағат заказ берген, бір коробкаға 2 сағатты сразу салып жіберіпті. Салмағы аз болсын деген болар мүмкін. Осындай жазумен, дәл суреттегідей. Екінші затым кроссовки. Осындай кроссовкиге заказ бердім. Бағасы аса қымбат емес, 5800 ба, сондайға алдым. Келесі заказым мынандай көйлек. Осы магазиннің көйлектерінің качествосы вообще супер екен, күшті, әдемі, өте әдемі. Осындай көйлекке заказ бердім. Және де түрлері, түстері осындай. Көк түсіне алдында заказ берген болатын. Мынау екінші заказым, повтор жасадым ұнаған соң. Үлкен размер. Осындай көйлек. Бұның качествосы вообще қатты ұнады маған, керемет. Бағалары енді бізден 3 есе арзан бағада алдым. Міне, осындай көйлек. Міне, қара түсінен заказ бердім. Осындай бес көйлекке заказ бердім. Барлығы келді упаковкамен, өте әдемі, осылай этикеткасымен, барлығымен. Міне, матасын көрсетіп жатырмын. Денеге жағымды, өте сапалы, суреттегідей. Тағы да алдағы уақытта келген заказдармен бөлісетін боламын. Лайк басып, тіркеліп өтіңіздер.